Так, так, мына жерде не бар екен? Каналыма тіркелуді ұмытпа. Ё-моё, таң атып кетіпті ғой. Мә, тұрайын. Мә, қалайсыңдар, достар? Таң атып кетті ғой, мен байқамай қалыппын. Қазір барып кел. Ей, мынау Хаги Ваги, не істеп жүрсің? Ей! А, а. A few moments later. Балаң осы жеріме еді? Қайда? Осы үйде тұра ма балаң? Иә, осы үйде тұрады. Сіз кім боласыз? Мен сіздің мана балаңызды көріп едім таңертең. Қазір жоқ уже. Осы үйде біреу келген сияқты. Мына жердің ешкім жоқ қой. Балаң қайда? Балаң осы жерде тұра ма шынымен? Иә. Балам жоқ еді. Ол бала қайда кетуі мүмкін? Компьютерный клубқа кетті ме екен? Бірақ тағы түн болды ғой. Түнде компьютер ойнап жүрмейтін шығар енді. Роблокс ойнап жатыр ма екен? Қазір күте тұрайын оны. Мүмкін келіп қалар. Так, қай жерде жүр екен? Алло? Кім екен бұл? Балаңды іздеп жүрсің бе? Балаңның қайда екенін білесің бе? Алло? Кім екен? Балам, балам дейсіз бе? Балам сол үйде жоқ, таба алмай жатырмын. Сіз оны қайдан білесіз, балам қайда екенін? Балаңның басынан бір ұрып алып кеттім. Егер балаңды көргің келсе, маған 1 миллион доллар теңге әкел. Жынды ма, мен ондайға ақшаны қайдан Достар, енді ондайға ақшаны қайдан табамын мен? Барып көршілерден сұрап келсем бе екен? Көрші, менің баламды Хаги Ваги ұрлап кетті. Соған ақша керек маған. Ақша бар ма сенде? 1 миллион доллар керек деп сұрап жатыр. Ей, 1 миллион доллар емес. 1 миллион долларды мен қайдан табамын? Жынды ма, өзім ақша таба алмай жүргенде сен де қызықсың, ей. Не істейсің таптардай баланы?